Жүрегі тоқтап қалды. Танымал блогердің отбасы қара жамылды. Танымал блогер Нагимуша желіде қайғылы жағдай туралы оқырмандарын хабардар етті. Блогер әкесінен айырылып қалғанын айтып, ауыр қаза туралы естіртті. Бұл туралы sn.kz ақпарат порталы хабарлайды. Блогердің айтуынша, әкесінің жүрегі тоқтап қалған. Бүгін таңертең әкеміздің жүрегі тоқтап қалғанын зор күйзеліспен хабарлаймын. Оны қайта тірілтуге, құтқаруға, бізге әкемен бірге тағы да біраз уақыт сыйлауға бар күшін салған әрбір жанға алғыс айтамын. Алайда тағдырдың жазуы басқаша болды. Әке, асыл әкем, менің ең мықты, ең талантты, ең ардақты жаным. Сізді шексіз жақсы көремін. Сізсіз бұл үйдің іші қаңырап қалды. Қош болыңыз, деп жазды блогер. Қадірлі көрермендер, өте ауыр хабар екен. Әкеден айырылу адамның өміріндегі ең қиын сәттердің бірі. Қанша жаста болсаң да, әкең бар кезде өзіңді бір тірегі бар адамдай сезінесің. Нагимушаның жазбасынан әкесіне деген шынайы махаббаты сезіліп тұр. Үйдің іші қаңырап қалды деген сөзі жүрекке тиді. Ондай сәтте қандай сөз айтсаң да жұбату қиын. Алла марқұмның жатқан жерін жайлы қылсын. Отбасына, жақындарына сабыр берсін. Қайғыны бөлісіп, жылы сөз айту қолдан келетін аз ғана қолда ғой. Осындайда бәріміз де ата-анамыздың қадірін барында біліп жүрсек екен.